Мұқағали Мақатаев ұлыма. Жүре-жүре мен өмірге қанықтым, өмір сырын жаңа біліп жанықтым, қызба таптық күндерімді ұзарттым. Енді міне әке боп та қалыппын. Сен өмірге басқа жолмен бас қадам, әкең жүрген соқпақтардан қаш балам. Ұғып ал да, сақ болып өс айтайын, әкең былай өмір жолын бастаған. Мен әкемнің тәрбиесін көрмедім, ал анамның айтқанына көнбедім. Тіпті кеше оқушылық кезде де тізгінімді ешбір жанға бермедім. Өмірімде бір елген емеспін, менмендігім менен өткен жоқ ешкім. Боламын деп жалын жүрек өткеуде, бола алмай қос кейде боп естім. Енді міне ұлым маған қарайды, өткір көзі өнденіме қадайды. Көп қателік жіберіппін, амал не, кешір ұлым, мойындап жарайды. Мұқағали Мақатаев әке серті. Аттанарда алыс жолға тапсырды әкем аманатын, серт етіп мен де алдым қолға әкемнің берген асыл затын. Сұстандырған суық лебі, соғыс жылы, қыстың кезі, әкем сонда аймалап мені, аманат еткен мынау ет сөзі. Тыңда балам, тыңда күнім, болуға жара қолғанат, кәрі анаң, сәби інің, барлығы саған аманат. Мен де сенің 10 жасымда атадан жетім қалғанмын, аса ақылды болмасам да аманатын алғанмын. Талпын өмір шыңына, жетіп те мүмкін қаларсың, анаңның ауыр мұңына сергіткіш себеп боларсың. Сен жас буын, жаңа тал, гүліңде өсіп шашыра, сарылып оқып білім ал, сөнгенше сәулең асыра, деп жан әкем аттанып, кетті қайта айналмай, тек сол сөзі жатталып, жүрегімде қалған. Мұқағали Мақатаев дәрігерге. Керек жоқ, керек жоқ, керек жоқ бәрінің, иненің де керегі жоқ, керек жоқ дәрінің. Кетсем егер пленканың үзілген бір әнімен, қалсам егер қара жердің жалғыз сүйір дәнімен. Дәрігерім рахмет, мен әзірге өлмеймін, кешіре гөр жүрегімді пышағыңа бермеймін. Әуре болмай босат мені, енді алдыңа келмеймін. Керек жоқ, керек жоқ, пышақтауға көнбеймін. Қорықпаймын пышақтан да, қорықпаймын инеден. Ине түгіл бұл жүректі найзадағы түреген. Құпиямды көресің ғой, мен сондықтан именем. Кешір мені, кешір мені, кетем ертең үйге мен. Бауыр тісіп, бас айналып, бойда қаным тасыған. Бәріне өзім кінәлімін, оның несін жасырам. Көп нәрсеге қуанам да, көп нәрсеге ашынам. Қылымға да, өзіңе де рахмет басырам. Уақытым барады өтіп, мен бір жаққа асығам.